бірінші атылыс картасын жасадым. Елімізде кездесетін жануарлар мен өсімдіктердің дамуы оның орналасқан жеріне, географиялық орнына, климатына, жер бедеріне байланысты. Жалпы эндемик сөзі грек тілінен аударғанда эндемос, жергілікті, жер шарындағы шағын ғана аймақты қамтитын жануарлар мен өсімдіктердің түрі. Елімізде кездесетін өсімдіктердің 730-ға жуығы эндемик болып табылады. Оның 175 түрі далалық аймақта, ал қалған 540-570 түрі таулы өңірлерде кездеседі. Қазақстанда кездесетін эндемиктерге тоқталып өтетін болсам, мысалға өсімдіктер ішінен іле ұшқаты, қарқаралы буры қарақаты, марал тамыр, жануарлар ішінен ақбөкен, қабылан, құстар ішінен ителгі, тарғақ деген сияқты әртүрлі жануарлар Қазақстандағы эндемик болып табылады. Еліміз эндемиктерге өте бай, және оның көбісі таулы аймақтарда шоғырланған. Қазақстанның солтүстігінде және орман белдемдерінде сүтқоректілер мекендейді, және Еділ өзенінің аңғарынан Алтай бөктеріне дейін астық тұқымды шөптер мен жусан бидайге өседі. Менің 3 тартылысымның бір ерекшелігі, кез келген Қазақстанда кездесетін эндемиктер туралы QR-код арқылы мәлімет ала аласыз. Байқап көрейік. Ақбөкен, киік, жұп сияқтылар отрядының бөкендер туысына жататын тұлғасы ірі, қойға ұқсас дөңес тұмсықты, күйіс қайратын түз жануары. Ақбөкендер Моңғолияда, қалмақ даласы мен Қазақстанда ғана сақталған. Республикамызда ақбөкендердің бір-бірінен жеке дара бөлінген бетпақдала, арыс, үстірт және еділ, жайық деген топтары мекендейді. Келесі эндемик түрі қарқаралы буры қарақаты. Қарқаралы буры қарақаты. Биіктігі 2 метрге дейін жететін, бұтақтары аз, тікенекті бұта. Бұтақтарының қабығы қызғылт қоңыр, тікенектері тармақталған, ұзындығы 20 мм-дей. Жапырақтары жартылай қабықшалы, пішіні ұзынша келген, сағақты, кенекті жиектері ара тісті. Келесі эндемик түрі тарғақ. Тарғақ. Орташа пішінді дала балықшысы, салмағы 230 грамм. Осы әдемі, сымбатты құстың негізгі ұялары қазақ далаларында орналасқан. Қыста қыркүйектен наурызға дейін жылы жаққа ұшып кетеді. Жерде, шұңқырда орналасқан ұясында сәуірде 4 шұбар жұмыртқаларын салады. Қазақстандағы биологиялық түрлілікті сақтап қалу әрбір қазақстандықтың міндеті. Еліміздің әсем табиғатын ондағы жануарлар мен өсімдіктер толықтырып тұрады. Осы тұста айта кететін ұсынысым, Қазақстандағы әртүрлі эндемиктерді сақтап қалу үшін адам көп шоғырланатын жер, мысалға саябақтар, жол жиегінде презентациялар жасап, эндемиктердің суреттерін іліп, қанатты сөздермен адамдарда аяушылық сезімін тудырып, біз осыншама көптеген жануарлар мен өсімдіктерді сақтап қаламыз.